болмағыр бір ашуымызды мешітке алып кіреміз. Адамдарды алалаймыз. Киіміне қарап сыйлаймыз. Мынау нашар арзан киім киіп алыпты, бишара ғой. Тіпті жанында тұруға, сол адамның жанында тұруға қысылады кейбіреулер. Кейбіреулер білесіз ба, намазға ана кісінің Аллахқа емес, басқа біреуге құл екендігі сонша да, намазға тұруға о кісінің киімі әсер етеді ғой. Руку қылып сәжде қылмайсыз ба десе, мына шалбарымның тізесі шығып кетеді дейді. Шалбарды. Егер сол адамға өлім көзіне көрінсе, немесе Аллахтың қадірін шын білсе, миллион доллардың шалбарын берсеңіз де, мыжып тұрып сәжде қылар еді. Мыжып тұрып үстіне жатып алып тұрып, тізесі шықпақты күл айналып кетпей ма деп. Бауырлар, сіздің қияметте аузыңызға мөр басылып, қолыңыз аяғыңыз сөйлейтінін білесіз ба? Құранда сөйтіп айтады. Біз адамның аузына мөр басып, қолы мен аяғы сөйлейді дейді. Сонда қолыңыз сіздің пара алып жатыр еді, ұрлық қып жатыр еді деп сөйлегені жақсы ма? Әлде мына екі алақаны сәждеге көп баратын еді деп сөйлегені жақсы ма? Табаныңыз зинаға бара жатыр еді, ұрлыққа бара жатыр еді деп куәлік еткені жақсы ма? Әлде мешітке бара жататын еді, мені тұрғызып қойып аяғым ісіп кеткенше намаз оқитын еді деп куәлік бергені жақсы ма еді? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жәннаттан қош хабар алса да, Аллахтан бүкіл күнәң кешірілді деген хабар алса да, намазынан тоқтаған емес. Нәпіл намазын айтып жатырмын мен, парызын былай қойыңыз, аяғы ісіп кететін. Сонда қыз деген мейірімді ғой, әкесінің аяғын сипап, әкетай, аяғыңыз ісіп кетті ғой, демалсаңызшы десе, қызым, мен шүкір етушілерден болмаймын ба дейді. Алла маған сонша нәрсені берді, мен шүкір ете алмаймын ба? Аллаға бір сәждеме арзымай қалдым ба дейді. Аяғы ісіп кететін намаздан. Аяғы ісіп кететін. Пайғамбарымыз бір мешітке келеді. Мешітке кірсе, жіп ілініп тұр да мешітте. Мынау қандай жіп десе, сіздің қызыңыз Зейнеп түнде тұрып намаз оқиды. Осы жерге келіп құлап қалғанша оқиды. Құлап баратқанда ана жіпке ілініп тұрады деген екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, жіпті қиып тастаңдар, өздеріңді қинамаңдар, ұйқыларың келсе ұйықтаңдар деп айтып кетеді. Бірақ сахабалар сонымен тоқтады ма? Жоқ. Пайғамбардың өзі түнімен аяғын ісіріп намаз оқып тұрса қалай тоқтайды? Омардың бір баласы бар, намазды көп оқиды екен. Намазды оқығаны сонша бәрін ұмытып кетеді дейді. Содан Омар күмәнданып, мына балам сәл дұрыс емес ау деймін деп, қызға апарып көрсетсе қызға қарамайды дейді да. Сонан соң денсаулығыңыз дұрыс па? Дұрыс. Онда үйлендірсем бола ма деп үйлендіреді. Үйлендірген күні қызға кіріп тұр, бірінші түн, алғашқы түн. Сонда ана қызға қарап әлгі жігіт, өтініш, мен екі рақат намаз оқып алайыншы, Раббыма жақындап алайыншы дейді. Иә десе, сол екі рақағатпенен таңын атырады ғой. Бірнеше күндерден кейін Омар келініне жолығып айтады, қалай жағдайларым десе, біздің баламызды екеуіңіздің араларыңыз жақсы ма, жақсы танысып жатсыздар ма десе, күндіз о кісі жұмыста болады, кешке намазда болады, танымадым балаңызды депті. Сонда бір апта бойы жанында келіншегі тұр жаңа түскен, түнімен намаз оқып шығады екен дейді. Түнімен намаз оқып шығады, желкесінен сүйреп алып келіп пайғамбарымыздың алдына отырғызып, мына балаға бір нәрсе деңізші дегенде, сенің денеңде де ақың бар,
әйеліңе де ақың бар, денсаулығыңа да ақың бар, деп айтқан сөздері бар екен. Бірақ сахабалар сонымен қойды ма? Бауырлар, Әбу Дарда деген бір сахаба өтті өмірден. Меккеде иман келтірді, бірақ жұрттың барлығы, достарының барлығы Меккеден Мадинаға хижрат қып кеткен кезде бұл хижраттан қап кетті. Кеш хижрат қылды. Кеш хижрат қылып барса, өзіменен бірге алғашқы иман калималарын айтқан жігіттер Құранды жаттап тастаған біразын. Намазды өте көп оқитын, әлде қайда діннен көп кетіп қалған, мына соғыста пайғамбармен бірге болған, ана соғыста пайғамбардың атын ұстап тұрған, мына жерде мынадай болған амалдары тұр. Өзінде дым жоқ. Содан қысылғаннан күндіз-түні намаз оқиды екен. Пайғамбарымыздың бір әдеті бар еді ғой. Меккеден Мадинаға келген адамдарды бір-біріне дос қып қоятын. Ағайынды қып қоятын. Сонда сол Әбу Дарданың иманға келуі сол Мадинаның біраз уақытынан өтіп кетсе де сол Әбу Дарданың бауыры Салман Фарси болады. Сонда Салман өзінің бауыры Әбу Дарданың үйіне зияратқа келсе әйелі жылайды дейді. Ағатай, мына ініңе айтшы, таңнан кешке шейін намаз оқиды, бірде бір нан алып келмейді үйге, бірде бір тамақ алып келмейді, ақша таппайды, айтшы десе, ей бауырым деп айтса, қарамайды ғой. Желкелеп пайғамбардың алдына апарса пайғамбарымыз, сенің жаныңа беретінде ақың бар, сенің намазға да беретін уақытың бар, әр нәрсеге өзінің уақытын бер деп насихат айтады. Бұның барлығы пайғамбарымыздың көрсеткен нәрсесі, пайғамбарымыздың үйреткен намаздары бауырлар. Намаз ешқашан көп болмайды бауырлар. Намаз ешқашан көп болып қалмайды. Уақыт тапсаңыз намаз оқыңыз. Деніңіз сау болса, қатты қысылмай тұрсаңыз, намазға шамаңыз келсе намаз оқыңыз. Мешітке көп жігіттер келеді де жатады. Бекерге уақытын өткізеді. Жай ғана бір телефонымен сөйлеседі. Бауырлар, сізден бізден ең алғашқы сұралатын нәрсе не ол? Намаз емес па? Аллаһтың құзырына барғанда бірінші сұралатын намаз болса, басыңызды көбірек сәждеге қойып қалсаңыз, көбірек сәждеде тұрып қалсаңыз, Аллаһқа жақындап қалсаңыз екен ғой. Жәбір ибн Абдулладан келеді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтқан екен, кімде-кім намазда тұрғанда көзін сәждеден алмайтын болса, Алла Тағала да ол кісіден көзін алмайды, анау кісі көзін алғанға дейін деген сөзі бар. Пайғамбарымыз айтады, Аллахқа ең жақын уақытым руку және сәжде қылған уақытым дейді. Ең қатты жақын уақыт. Онда сіз ойлаңыз, сіз бір адамды қатты жақсы көрсеңіз, сыйласаңыз, сол кісінің жанында көбірек отырғанды жақсы көрмейсіз бе? Көбірек соның жанында болып қалсам екен, жанында тұрып қалсам екен дейсіз. Енді ойлаңыз, Аллахқа ең жақын уақыт сәжде екен. Аллахқа ең жақын уақыт руку екен. Бірақ біз рукуымыздан, сәждемізден қашамыз. Тез-тез жасаймыз. Бітірсек екен деп намазымызда жалқаулық етеміз. Бауырлар, ұзын сөздің тобықтай түйіні, пайғамбарымыз намазды қалай оқыды десе, пайғамбарымыз намазды Аллахты көріп тұрғандай оқыды деп айтыңыздар. Былай оқыды, былай оқыды деп сөз таластыру емес, бәлкі намазды бүкіл жан тәніңізбен бүкіл барлық нәрсені ұмытып, сол намаз сіздің ең соңғы намазыңыз сияқты болсын.